еліміз бойынша құс және балық шаруашылығын дамытуға баса назар аудару керек биыл бұл шаруашылықпен айналысушыларға үкіметтің қаржылай қолдауы мен көрсетер көмегі де қомақты болмақшы нарықта балықты кәсіп етуге бел мұған байзақ ауданының кәсіпкерлері жайында тілшіміз бақшан сәветұлы айтып береді байзақ ауданында пен айналысушылар аз емес олар ең бірінші ағын сумен қатар өңірдегі көл мен көлшіктерге өскіндерді жіберіп өсіп жетілу үшін ерекше қамқорлық қалған. солардың бірі арлан шаруа қожалығы балық шаруашылығын дамытуға байланысты ел президенті қасым жомарт тоқаевтың қаулысына үн қосқан олар осыдан екі жыл бұрын қайтарымсыз 5 миллион теңгелік грантқа ие болып өздері қолдан қазып жасаған бес бассейннің әзірше үшеуін іске қосыпты документтерін дайындап қазу жұмыстарын жүзгізіп, ә, осы 22 жылы бір 5 бес, ә, бес тоған қаздық, соның 3 тоғанына шабақтар жіберілді. Жаңа алтын балық шарба қожалығынан сатып алынған, ә, одан шардыра су қоймасынан сатып алынған. Ә, қазіргені 2-3 тоғанға жіберді, қазіргі 2 тоған дайын тұр үш әріптес бірігіп тыңысты бастаған бұл шаруашылық балықтың бірнеше түрін жазда жасанды көлге жіберген біздің мақсат өңір тұрғындарын жеңсік тағаммен қамтамасыз ету және біз сияқты балықпен айналысам деушілерге қол ұшын созып шабақтарды өткеру дейді шаруашылық жетекшілерінің бірі руслан жүнісов өсіріп өндіріп көбейтіп соны заводтарға жібереміз халықтың несіне жібереміз өзі тұтынуына жібереміз бұл жерде біз ондай демалатын не емес біздікі біз тек қана өсіріп өндіріп не қыламыз ал болашақта балықты өзіміз шабақтарды өзіміз уылдырықтан шығарсақ па деген ой болып тұр бізде енді алла қаласа балықты өсіріп өркендету шындап қолға алғалы отырған басты жобаларымыздың бірі сондықтан да бұл іспен айналысамын деушілерге барлық жағдай жасалмақ дейді аудан басшысы үлкен мен айналысып жатқан үлкен сондай бір кәсіпкерлеріміз бар одан бөлек төрт бес осы кәсіпкерлеріміз осы бағытта бүгінгі таңда жұмыстар жасап жатыр алды уже шабақтарын әкеліп жіберіп жатқан жайларымыз бар тағы да бұған сұраныс болып жатқан аудан көлемінде ә, жер мәселесі бойынша сұрақ осы балықпен айналысамыз деген үш төрт кәсіпкеріміз бар сол бүгінгі таңда солардың желерін анықтап алдағы уақытта бұны қарай дамытамыз деген жоспарымыз бар жеңсік астың бірі балық десек оған деген халықтың сұранысы да соңғы кезде күрт артып келеді оның өзі балық шаруашылығымен айналысушыларға сара жол салып үкіметтің көмегі де арта түсуде бақытжан сәбетұлы айқын ақпарат